Hey, бәріңе сәлем, сен болған мен Мұхтар, менің жанымда Мадина. Мадина, амандасып кет. Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз екеуміз үйде отырсақ, далада бір туралелу турале дейтін дауыс шығып жатыр. Мадина, жүрші, өткір қотақ. Мен тамақпен қойдым. Қойып кетсе, қойып кетсе. Қазір жейміз ғой. Осы фруктымен жатқан. Менің машинам! Жарып тастаған ғой біреу. Ема, біреу менің машинамды жарып тастаған. Ева, түтін жаман шығады ғой. Ағаштан да қалың ғой, ағашқа соғылды. Қумашы, осыған жоқ, қарасай, әдемі болып тұр ғой. Білмеймін. Онда не қарайып өскен? Мен қайдан білейін, мына біреу жарып кеткен ғой. Қой. Қарасай, мына түтін пиздец шығып жатыр ғой. Еба. Сонда біреу машинаға мініп сонда. Жүрші, нахуй, жаңа турале турале дейтін бір бәле өртеп кеткен жоқ болсын айшы. Сенің машина машинамен біз жатыр едік, иә, бүгін. Ja, ертең алып бересің ғой мұны. Ей, анау кім? Білмеймін ше, та біз Арғы бетте жүрген. Жүрші, жаймен бар, аңдып көрейік не деп жатқанын анау. Адасып қалғанымды қарашы. Мына адамдар біріне біле ме? Ебать, кейде жоқ бош. Мынаны қарап бізге қарай отыр мынау. Потому ол кім? Ана акула ма, бір ғой ше. Аяғын Адидас киіп алған ба? Ай, жоқ, Найк екен ол. Футболдағы киетін ба? Білмеймін, Найк қой. Бірінші рет көруім, е, акула киіп алған. Мына адамдар білмейтін сияқты ғой менің қай жерде екенімді. Сөйлесіп көрейікші, сөйлесіп алып, сөйлеп алып жатыр. Trallallero trallallà. А, не дейсің? А, сендер менің нормально сөйлеп беріңіз. Қатаймай сөйлеп. Боп, онда нормально сөйлеймін. Trallallero trallallà. Мен қай жердемін? Сіздер суда жүруіңіз керексіз, иә? Иә, суда жүруіңіз керексіз ғой. Иә, мен суда жүрмін. Trallallero trallallà. Енді? Бірақ та мен нағыз акула емеспін. Онда кімсіз? Сол ғой ше, ауырып жатқаным ше. Е, сосын біріңе сұрасам болмаса, Trallallero trallallà. Е, мына артынан келе жатыр. Иә, су маған ыстық, сендерге мұздайды. Білет, суға барамын деп ауырып қалдым ше. Trallallero Мен trallallà. дос болсақ бола ма? Әрине болады. Сіз балық дейсіз ба? Деймін. Міне, онда мен де балық. Артымнан қуалап жетсең аласың. Trallallero trallallà. Ярнамай. Ярнамай біз. О, үйренді маған. Қара, мен үстіне отырып аламын. Иу. Trallallero trallallà. Қуа ма? Что-то маған менің жануарым болды. Дос болса десеңші ме? Иә, дос боламын. Е, сіз кәдімгіден жуастау сөйлейтін шығарсыз, иә? Trallallero trallallà. Иә, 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 точно жуастау сөйлеймін. Неге мұрның сәл бір түрлі жителдер сияқты сөйлейді екенсің? Иә, иә, иә. Trallallero trallallà. Нормально сөйлеймін, бірақ вот енді бір түрлі сөйлеймін. Майна, майна, түш, түш, майна, майна, түш, түш, түш. Мә, менің майдақым, менің жануарым еді ғой. Сіз қай жаққа баруың керексіз? Е, суға бару керек маған. Болды, болды, қазір апарамын. Міне, арқама отырасың ба? Давай. Отырсам. Мен білемін ғой бұл жақты. Trallallero trallallà. Так, қазір күте тұр. Отыра алмай. Вот тезірек. Ема, достар, біз қараңыздар, түрлі түрлімен дос болып алдық. Иә. Е, Е, Мұхтар, сіз сен айтпасыз, алмайды екен. сіз айтпасыз, итальянский Trallallero, брендтерді trallallà. білесіз, иә? Ойбай. Не, Мұхтар, хотя бы ол біздің жерде қалсын да. Кетсін да. Мына түрлі түрлі майна, сен суға қарай жүрсің жақта. Жібер Жүреді жетек. ма суда? Бұны суға қарай жіберейік. Сен де жүзіп көремін ғой. Мына түрлі түрлі. Не болды саған? Маған тамақ бер. Trallallero trallallà. Мына жетеді алдыға. Trallallero trallallà. Чё, келдім ал. Е, мына тіпіте берді оны. Ал, енді істейміз оны. Қазір мына суға жүретеміз. Жібер. Тұршы, мана бері керей. Ал, келдім. Мына саған- Trallallero trallallà. Мына қарап жүрші бері. Менің итім болды ғой десең Онда де. ертең Брайан боттарды шақыратын шығарсыз, иә? Иә, иә, иә. Давай. Басын енді. Кеттік міне. Давай жібер. Мына сенің артынан қалмайды мен енді. Бекер тамақ. Енді ұйықтағанда да артымнан жүреді. Trallallero trallallà. Не, бүгін енді бізді күзетті там. Отырғызып қойшы, осындай болды. Әкем менің артыма отырады. Мен оның үстіне мінемін. Менің қожайын деп артыма отырғызып алды ғой. Шка олар екеуі. Trallallero trallallà. Мана суға қарай жүрсе оны. Менің артыма өзі келеді ғой, түк бүйтіп. Үшін, достар, ертең бізге осы бомбардиро крокодил келеді екен. Қой, мен ол киноны көремін ғой. Е, сен білсің ғой, балерина капучино, иә? Иә, білемін. Балерина капучино келеді екен ғой, мана суға жіберіп қойса оны. Ол қыз ғой. Иә, білемін, мынау кофе ғой. Иә, білемін. Кофені Е, ішемін. біз капучиносы фемал келе ма? Мына соны айтшы. Балық Әд- жейсің ба? Әдемі ғой дауысы. Капу капу капучино сасена. А, акула әдемі жүзеді. Табаны бар, бірақ әдемі. Бля, мен үйге, мана мен кеттім, мен үйге қарай барып комп ойнаймын. Бля, ертең барып жаңа достар үшін мен ертең Ойнасаң, ойна компе. мен үшін ертең қалаға барып жаңа бір телефон. Ал мен ұйықтаймын. Жаңа да. Акула артымнан келіп жатыр. Жа- Енді екеуміз бірге ұйықтайтын болдық. Мұхтар, мына бөлек бөлме салсаң да бәрібір маған түк бүйтеді, иә. Жаңа машина алдым ғой. Ойбай, мен компьютер ойнап келіппін. Trallallero trallallà. Есікті жауып қоямын. Кірмей. Мына да маған бәрібір түк бүйтеді екен ғой. Иә. Мен үшін кеттім Free Fire ойнаймын. Артымнан маған көрмейді ғой. Сен бөлмені кіріп түк бүйтіп алдың ба? Trallallero trallallà. Енді миымды ала ма үнемен, түнімен. Траллеро, траллеро. Ойбай, шаршап кеттім. Видео Trallallero монтаждап. trallallà. Е, мана мен сенің кеше видеоңды монтаждап қойдым. Молодец. Достар, біздің ютуб қостық қашан қалай келгенім туралы видеоны көргілерің келсе, мен осы Тралаллеро, видеоның тралалла. сілтемесіне Майдананың ютуб каналын қалдырып кетемін. Сол ютуб каналға кіріп, Мадинаның ютуб каналына тіркеліп кетіңіздер. Мына Иә. болды. Достар, мына болса біз видеомызды аяқтаймыз. Қос. Сау болыңыздар. Ойбай, келіп дұрыстап тұрайық. Trallallero trallallà. Қай қарап тұрсың? Жауып қойдым. Мұхтар, мені ұшы. Қазір. Саңғырға Trallallero trallallà. Сорқы мынау. Мен, достар, видеомызды аяқтаймыз. Қош сау бол.